Білім алушының жан жақты дамуына, сапалы білім мен тәрбие алуына жағдай жасау еліміздің жарқын болашағы үшін жасалып жатқан маңызды қадам. Келешек мектеп жобасы шеңберінде бой көтерген жаңа оқу ғимараты шәкіртке шабыт, ұстазға қолдау, ата анаға сенім білдіретін үлкен серпіліс. Осындай ауқымды, мәні терең жобаның жүзеге асуына себепші болған мемлекет басшысына және осы іске үлес қосқан барша жанға алғысым шексіз. Келешек мектеп ұлттық жобасы аясында білім беру ұйымдарының материалдық техникалық базасы жаңарып, заман талабына сай жаңа мектептер бой көтеруде. Бұл оқушыларға сапалы білім алуға, ал ұстаздарға қолайлы ортада шығармашылықпен жұмыс істеуге зор мүмкіндік береді. Осындай маңызды бастамаларды қолға алып, жүзеге асырып жатқан мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа алғысымыз шексіз. Жас маман ретінде елімізде осындай қолдау мен қамқорлықты сезіне отырып, ұлт болашағы жас ұрпақты тәрбиелеу жолында аянбай еңбек етуге дайынмын.